Қазақстан жұмысшы мамандар даярлау бойынша әлемдегі үздік 25 елдің қатарына кіреді. Бұл жөнінде Абу-Даби қаласында өткен әлем чемпионатында белгілі болды. Биылғы WorldSkills бәсекесіне 77 мемлекеттің құрамасы қатысқан еді. Қызықты да күрделі жарыстың қорытындысы жайында әріптесім Аслан Қаженов әңгімелесін. Аумағы мыңдаған шақырымды алып жатқан мына қалашықта апта бойы әлемнің ең үздік даяшы, шаштараз, тігінші тіпті сантехниктеріне дейін өзара мықтыны анықтады. Жарыс бағдарламасындағы жұмысшы мамандықтардың жалпы саны 53. Қазақстан құрамасы оның жартысына ғана қатысуға мүмкіндік алды. Соның өзінде жалпы есепте ондаған елді артқа тастап, 24-ші сатыдан көріндік. Айта кету керек, Қазақстан осындай әлемдік додаға қатысып жатқан Орта Азиядағы жалғыз мемлекет. Соған қарамастан, бірнеше бағыт бойынша әлемнің үздіктерімен бәсекеге қабілетті екендігін дәлелдеді. Әрине, қиындықтар болды, әсіресе жарыс талабындағы халықаралық стандарттар біздің елде көп қолданыла бермейді. Әлемдік деңгей болмаса қиындау, көп нәрсені біз білмедік, бірақ үйрендік, түсіндік. Жоқ, өзгеше, бұл жақта өзгеше бар. Мен ойлаймын, осындай әлемдік масштабты конкурстарға көбірек бару керек. Назерке Тайшыбаева сияқты биылғы додаға 1300-ден астам әлемнің үздік маманы қатысты. Олардың арасынан Қытай, Корея, Бразилия, Франция және Швейцария құрамалары алдына жан салмады. Сонымен кезекті әлем чемпионаты аяқталды. Кімнің кім екені белгілі болды және ең бастысы ұлттық құрама болашақта қай бағытта жұмыстануы керектігін түсінді. Оның ішінде техникалық базаны жетілдіру, қатысушыларды дайындаудың тиімді бағдарламасын әзірлеу және осы құрылысшы, даяшы, тігінші немесе шаштараз сияқты жұмысшы мамандықтарға біздің қоғамда қалыптасқан көзқарасты өзгертіп, көпшіліктің оған қызығушылығын ояту мақсаты тұр. Әрине, бұның барлығы уақыттың еншісіндегі дүниелер. Аслан Қаженов, Ғани Алшынбаев, хабар 24, Абу-Даби, Біріккен Араб Әмірліктері.